Қорқынышты әңгіме айтатын боламыз. Сендерді бүгін қорқытамын. Сен қорқытамайсың. Сен қорқытамайсың. Мен қорықпайсың. Сөздеріңе ең соңында жауап бересіңдер. Болыпты. Болды. Тыңдаңдар. Бір күні бір бала болыпты. Ол әкесімен, анасымен келісіп қойыпты. Бүгін біз, балам, түнгі, ай, жоқ, енді 8-9-да біз тойға кететін боламыз. Енді сен өзің бір бөлмеде қаласың, біз түнгі 3-терде ма келетін боламыз. Бұл қызық той, бұны жіберіп алмау керек деп, досының тойы екен. Сол кезде бала түнгі енді телефон көріп жатады. Ана іштен бір бас былай көреді. Ол мән бермейді басында, телевизорда қосып қояды. Сосын телевизорда былай жатады мына іште. Сосын ана іште бір нәрсе былай қарап тұр. Сосын ше, ана іште мына былай қарап тұрады бала, ар жаққа барады. Мына жақта бір ойыншық алады да, былай лақтырса, өзіне былай былай ұшады да, кері балаға тиеді. Сосын ана іште елес деп ойлайды да, елес деп ойлайды да, «А!» дейді. Елес деп мына іштен былай келеді. Сосын ше, былай мына іштен бір ұн төгеді да, іздерін көреді. Сол бала былай кухняға барады да, барады, барады, барады. Сол кезде ше, бір шкаф тоқ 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 деп жатыр. Сол бала оны естиді да ше, мына жерге бір төсек салады да, былай жатады. Үй ол ше, түнде, түнгі 2-де дух шақырған ғой. Дух деген білесіңдер ма? Андай ешнәрсе көрінбейді. Жындарды шақырған какой-то. Ұйықтайын десе, түнгі 12-де бір дауыс, «Ә-ә-ә» деген дауыс шығады. Хоррор, ана Хаги Баги шақырады. Солай шақырады, шақырады. Түнгі 3-те естіп келеді. Ана жындар бар емес па, ол естіген ғой. Енді түнгі 3-те былай есік тоқылдатады. Түнгі 3 болды, анам, ата анам келген шығар десе, есік былай қараса, ешкім жоқ, ешкім жоқ. Есікке былай немен қараса, ешкім жоқ. Былай тақылдатып жатыр үйді. Есік ашық. Мен қарап. Ей, мынау кім? Мына кімдікі? Назардікі. Сосын Біз ше, өлім бар. Былай үйге кіреді, кіреді, ол төсекте жатады. Сол кезде оған пранк жасайды. Кім? Ойна айтамын. Ей! Короче ше, осымен түнгі 3-те ана іште маньяк екен ғой. Маньяк кіреді да, маньяк былай пышақтап алады. Пышақпен ше, ана баланы ұстап алады да. Сосын ана есік ашық та, 4-те: «Балам, қайдасың?» Есік ашық та, ана жерде маньяктар тұрады, жындар тұрады, бәрі ана іште тұрады да. Ана ата анасы да көздері қызарып, ішіп келген. Сол екеуі екі рана жастырған. Сосын ше, баланы таппайды, таппайды. Мына іште ше, мына терезесіне қарап қалса ше, ата анасы былай істеп тұр ғой, біреу деп істеп тұр, былай істеп тұр да ана іште біреу. Сосын артқа қарап қалса, «Е!» деп те, мына іште тұр. Сосын екі пышақты алып Ой!